Алматы қаласының және Шығыс Қазақстан облысының бұрынғы әкімі Виктор Храпунов пен бірқатар тұлғаларға қатысты қылмыстық іс тергеліп жатыр. Ерлі зайыпты Храпуновтар мен Ильясов және олардың сыбайластары жауап алуға шақыртылды. Оларға ұйымдасқан қылмыстық топ құру және жетекшілік ету, лауазымын асыра пайдалану, мемлекеттік мүлік пен бюджет қаражатын алаяқтық арқылы жымқыру, пара алу және заңдастыру сынды айып тағылып отыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы күдіктілердің заңға қайшы әрекеттерін растайтын дәлелдер тапқан. Алайда Храпуновтар ел аумағынан тыс жерде болып, жауап беруден жалтаруына байланысты отандық және швейцариялық ақпарат құралдары арқылы жауап алуға шақыртылды. Заңға сәйкес олар 17 қазанға дейін ұлттық бюроның Астанадағы әкімшілік ғимаратына келуі тиіс.